Елордада екі күн бойы Сирия мәселелері бойынша 18-ші халықаралық кездесулер өтті. Тараптар осыған дейін уағдаласқан келісімдерді жүзеге асыру мен гуманитарлық жағдайды нығайту жолдарын қарастырды. Сонымен қатар Сирия бойынша конституциялық комиссияны құру жұмыстарын жандандыру мәселелеріне баса назар аударды. Басқосулар аясында Астана процесінің кепілгер елдері бірлескен мәлімдеме жасады. Иран, Ресей және Түркия өкілдері Сирияның егемендігі мен аумақты тұтастығын сақтай отырып, Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қағидаттарын сақтау қажеттігін баса айтты. Сонымен қатар кепілгер елдер елдегі лаңкестік әрекеттің барлық түрін айыптап отырып, Астана процесінің 19-шы кездесуі биылғы жылдың 2-ші жартысында Нұр-Сұлтанда өтеді. Астана форматындағы келіссөздер Сирия аумағындағы қарулы қақтығыстардың қысқаруына, бейбіт тұрғындарға қарсы зорлық-зомбылық пен олардың арасындағы шығын деңгейінің төмендеуіне, босқындардың оралуына жағдай жасады. Бұл фактілерді халықаралық қоғамдастық мойындап отыр.